Hey, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Принц. Және де біз бүгін өткен видеодағы хоррор ойынды жалғастыратын боламыз, достар. Өткен видеоны көрмесеңіздер, осы видеодан төбе жақтан ссылкаға өтіп көріп кетіңіздер, достар. Қараңыздар, достар, дауысы кәдімгідей қорқынышты. Мына жерде, так, а, бұл жерді мен білемін, достар. Сіздер егер де білмесеңіздер, мен сіздерге айтпай ақ қояйын, қызық болсын, достар, қандай құбыжық келетіні. О, достар, қараңыздар, төбесімен кеттім. Жарық сөндіріп тастады, достар. Қараңыздар, ей, қараңыздар. Жарық сөндіріп тастады, төбеден көріп тұрамыз ба? А, жоқ. Йо, достар, қараңыздар, түсіп кеттім, мен байқамай түсіп кеттім. Қараңғыда жарық сөніп тұрған соң мен ештеңе көрген жоқпын. Ох, дауысы кәдімгідей қорқынышты, шошытып жатыр адамды. Так, қазір біз келген құбыжықты жақыннан көрсететін боламын, бірақ біз ол бізді өлтіріп тастауы да мүмкін, бірақ сіздерге қызық болу үшін мен оны жақыннан көрсететін боламын, достар. О, міне, келді, құбыжықтың өзі де келді, қараңыздар, достар. Үлкендігін қараңыздар. Йо, қараңыздар, достар. Ай, йо, көрдіңіздер ғой, достар, өлтіріп тастады сразу. Бір істеді, өліп қалдым. Енді біз басынан шығарды, енді біз сол жерге қайтадан баратын боламыз, достар. Так, тез тез барайық, қараңыздар, бізді аунатып жібереді ғой, аунатып. О, жатуымызды қараңыздар, достар, дискотека дейсің ғой мына жерде бізді. Шулап қараңыздаршы, адамдардың бәрі. Бағанағы адамдар ғой бұлар. Просто динозаврдың несі бітеді, короче, хоррор бітеді. Потом бұларды лифтке қайтарады сразу. Содан соң лифттен қайтадан шығарып, басқа хоррорға кіргізіп жіберетін болады, достар. Так, қазір лифт ашылайын деп жатқан секілді. Бәрі жақындады. Міне, ашылды лифт. Так, бізде не бар екен бұл жерде? Так, құм екен. Онда ешқандай қорқынышты ештеңе көрініп тұрған жоқ, бірақ дауыстар естіліп жатыр. Біртүрлі дауыстар естіліп жатыр, достар. Так, мына үйлерде не бар екен? Адамдардың бәрі уже үйге кіріп алыпты. Так, басқа адамдар қайда екен? Так, мына екінші үйді көрейікші. Екінші үйде уже адамдар бар тағы. Тағы да адамдар бар. А, жоқ, үстінде адам жоқ екен. Терезеден ештеңе көрінбейді екен, достар. Осы терезенің алдында тұра берейін десем, терезеден ештеңе көрінбей жатыр, достар. Так, мен бұл таныс, бұл дауыс танитын. О, міне, сиреноголовой келді, сиреноголовой. Қараңыздар, достар, сиреноголовый. Қазір мен дауысынан өліп қалатын шығармын, бірақ сіздерге жақыннан көрсеткім келіп жатыр. Ох, өлтіріп тастады, достар. Бірге сіздерге жақыннан көрсеттім, достар, көрдіңіздер ғой, оңбаған сиреноголовой. Ешак осы балалардың бәрін шошытып өтетін болды енді, достар. Сіздерге хоррор ұнайды ғой, достар, иә? Или хоррор ұнамаса, сіздер айтып кетіңіздер, басқа қандай видеолар ұнайды, қандай ойындар ұнайды, соны айтып кетіңіздер, мен түсірейін сол ойындарды. Енді мен сіздерге барынша білгенімше хоррор ойындарды, әртүрлі тайкан ойындарды түсіруге тырысып жатырмын. Сіздер де мен үшін тырысып, видеоны аяғына дейін көріп, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар. Менің дамуыма өздеріңіздің кішкене болсын үлестеріңізді қосыңыздар. Мен үшін бұл үлкен мүмкіндік, достар. Қараңыздар, бізді екінші басқа хоррор бөлмесіне кіргізді. Енді бұл бөлмеде мен не бар екенін білмеймін. Төбесіне міне берейік. Ой, а, міне, міндік. Так, төбесінен ештеңе көрінбейді. А, жоқ, көрініп тұр екен. Так, не келеді екен, қазір көрейік. Біртүрлі дауыстар естіліп жатыр, иә, достар? Кішкене қорқыныштылау біртүрлі дауыстар естіліп жатыр, бірақ мен түсініп жатқан жоқпын бұның не дауыс екенін. Қараңыздар, түсіріп жіберді мыналарды. Біртүрлі дауыстар естіліп жатыр, достар. Төбеде мініп жатыр. Так, енді не істейміз, достар? Бізге бірдеңе істеу керек қазір, төбеге ма или төменге түсіп көру керек. Төменге түсіп көрейік. Біртүрлі дауыстар естіліп жатыр. Пышақтардың дауыстары естіліп жатыр ма? Адамдарды өлтіріп жатыр ғой еще. Кім өлтіріп жатқанын білмеймін. Уже мына жағына қараңғы дейді. Ох, көрдіңіздер ма, достар, қандай дауыс естілді? Ох, уже жарық сөнді. А, жоқ, бізді лифтқа қайтарды, достар, көрдіңіздер ғой. Бір хоррорда тұрғыза бермейді, ол қызықсыз болып кетеді. Потом жаңа хоррорға кіргізетін болады бізді. Қандай хоррорға кіргізеді екен енді, достар? Енді мен бұндай ойындардан қатты қорқа бермеймін, сондықтан сіздер егер де хоррор ойындар қаласаңыздар, мен бұдан да қорқынышты хоррор ойын тауып түсіруге тырысамын, достар. Сондықтан да видеоны аяғына дейін көріп, комментарийге жазып, қандай ойын ұнайтынын жазып кетіңіздер. Так, бізді қараңғы бөлмеге кіргізді. Ары қарай бәріміз бірге барайық. Мынау отты алып алу керек еді, достар. Қай жерден алатынын мен білмеймін, білмей жүрмін да. Білсем егер де, алып алар едім. Білмедім осыны. О, әне, хоррор ана жерде. Так, ей, бері өт. Ой, сорлы, бері өт, сорлы, қазір жеп кетеді сені. Бабай алып кетеді деп қорқытасың ғой бұларды, достар. Қараңыздар, ох, ох, келді, келіп жатыр, қараңыздар, өлтіреді қазір, қараңыздар. Тисе болды, өлтіретін шығар. Тиді, өлтірді. Мынаның костюмі да бір қорқытып адамды, мынаны да өлтіріп тастады, достар. Бізге енді лифтке қайту керек. Лифтке кіріп тығылып тұру керек, әйтпесе мынау бізді қазір жеп қоятын секілді. Так, лифттің шетінде тұра тұрайық, может, лифтқа да кіріп кететін шығармыз. Бұл білмейміз ғой енді, лифтқа да кіріп кететін. Қараңыздар, түстерін қараңыздар, кәдімгідей қорқынышты, иә, достар. Осы бірақ енді бұл кішкене маған қызықсыздау болып көрінді. Ей, қаш, ишак, өлтіріп тастады, қараңыздаршы, ішіне кіріп бір екі адамды өлтіріп тастады. Біз тығылып тұрғанымыз қандай жақсы болды. Енді дискотека дейсің ғой. Осы лифтте бір кішкене көңілдірек музыка қойғанда, бір вообще кішкене бір түсініктірек, хотя бы ағылшынша сондай музыка қойғанда, бір қызық болатын еді да. Мынандай дискотека, дік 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 деген өлеңдер уже бір миыңды тез жібереді, былайша айтқанда, қызықсыз. Андай бір дискотекада нелерде болмаса, мынандай жерлерде біртүрлі екен. Так, или болмаса бір хоррордың өлеңдерін қойып қойғанда күшті болатын еді. Ох, мынаны қараңыздар, а, мына костюм екен ғой, шошып кеттім ғой, достар. Қараңыздар, мына, может, мына жерден пойыз келетін шығар, ана қорқынышты пойыз келетін шығар. Сол бір пойыз бар еді ғой, бір қорқынышты, сол пойыз келетін шығар, может, мен білмеймін ғой. Ох, дауыс естілді, достар, қашу керек, артқа қарай қашу керек, достар. Мына жерге тығылып тұрсақ болады. Мына екеуі не істеп жатыр мына жерде? Ештеңе істеп жатқан. Так, свет те өшіп қалды, сөніп қалды. Ох, келді, достар, көрдіңіздер? А, өлтіріп кетті, достар. Келді да, сразу өлтіріп кетті, көрдіңіздер ма? Елес па, бірдеңе. Мына үстіне, басына отырып алдық қой. Давай, тез тез барайық енді лифтқа. Лифттен пайда боламыз біз бәрібір жаңа лифтке кіру керек, айттым ғой. Енді біз келесі хоррорға кіретін боламыз, достар. Келесі, қараңыздар, отыру, отыруымды қараңыздар, отырсын жайбарақат. Мынау бір өлтіріп кетеді мынау ше, отырсаң ше, тепкілеп, басып, жаншып кетеді. Қараңыздар, достар, мыжып үстінен, ё-моё, кәдімгідей жынды бұлардың деген. Так, тұрып алайық. Так, енді не істейміз, достар? Так, ары қарай тағы бір хоррорға кірсек, потом одан кейін видеоны аяқтайтын боламын, достар. Мен видеоны қысқа түсіріп жүрген себебім, сіздер менің видеомды толық көрмейді екенсіздер, достар, және де тіркелусіз, арнаға тіркелусіз көреді екенсіздер, достар. Соны дұрыстап арнаға тіркеліп, видеоны аяғына дейін көрсеңіздер, достар, мен де дамып кетсем, сіздерге әртүрлі ойындар ойнатып, сыйлықтар ойнатып, осы жалпы сыйлықтар ойнататын боламын. Ақшалай сыйлықтар болуы мүмкін немесе каналды қалай ашу керек, солар туралы сыйлықтар ойнататын боламын, былайынша, достар. Достар, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Осы видео осымен тоқтасын. Аман, қош, сау болыңыздар.